Арнастар хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Қазақстанда 17 000 адам қызылша жұқтырған, басым бөлігі балалар, дертке шалдыққан жеткіншектердің 83% вакцина алмаған, ал жансақтау бөлімінде бір жасқа толмаған 15 бала жатыр. Дәрігерлердің сөзінше олардың жағдайы ауыр. Дертпен күресудің жалғыз жолы бар, ол екпе алу. Қазір елде осы қызылшамен күресу үшін 6 және 11 ай арасындағы балаларды қосымша иммундау шарасы жүріп жатыр. Ол үшін 1,5 миллион доза вакцина сатып алынған. 90 айында дәрігерлер ересек адамдарға да екпе егу науқанын бастайтын болады. Айта кету керек, вакцина алу ерікті түрде жүреді, дегенмен ине салдыруға қарсылық танытатындар көп, дейді мамандар. Жоспар бойынша бізде 326 бала егілуі қажет, қазіргі күнге 272 бала егілді, бұл 79% құрайды. Күніне 15-20 балада келіп екпе алып жатыр. Бірақ та ата-аналардың екпеге сенбеуінен және өзіндік ойлары бойынша қазір екпеге қарсы өте көп ақпараттар бар, дәлелденбеген ол ақпараттар. Сол бойынша көбісі қарсы, яғни екпе алуға қарсы ата-аналар. Қарағанды облысында қызылша жұқтырғандардың саны артты. Жыл басынан бері 400-ден астам тұрғыннан қауіпті инфекция анықталған. Оның 85% тиісті екпе алмағандар. Арасында бір жасқа толмаған нәрестелер де бар. Халық арасында аурудың таралуын болдырмау мақсатында 6 қарашадан бастап қызылшаға, қызамыққа және паротитке қарсы егу жұмыстары басталған. Екпе 6-11 ай, 2-4 жас аралығындағы балалар, сондай-ақ қызылшаға қарсы екпесі жоқ медицина қызметкерлеріне міндетті. Бүгінгі күні облыста осы санатқа жататын 7500-ден астам адам егілген. Оның 3000-ға жуығы бір жасқа дейінгі нәресте. Күніне 30-35 бала біз саламыз, және дедіңіз бала бақшада өзінің сеткасы болады. Онда да 25-30 бала да екпе алады біздің балалар. Егер де алса дейміз бала, иммунитеті 97%-ға дейін туады балада, 25 жылға дейін сақталады бұл иммунитет. Сосын одан кейін 30 жаста жалғастыруға болады. Ал Ақтөбе облысында қызылша жұқтырды деген күдікпен 4000-ға жуық адам тіркеуге алынса, оның 84% балалар. Мамандар иммундау шарасынан қалыс қалмай екпе алу керектігін ескертеді. Аймақ балабақшаларында қауіпсіздік шарасы басты назарда. Себебі қызылша жұқтырғандардың басым бөлігі 5 жасқа дейінгі балалар. Мектепке дейінгі мекемеге келетін әр бала таңертең осында дәрігер тексеруінен өтеді. Егер бойынан ауру білінсе, онда қабылданбайды. Ауырып жүрген балдарды балабақшаға қабылдамай, дәрігерді қабылдауына жібереміз. Сау балдарды қабылдаймыз. Дене қызуын өлшеп, дене темір жамылғысын бары қарап. Балаларға екпе салынып жатыр. Ата-аналармен де әңгіме сұхбаттар жүргізіліп, бұрын екпеден бас тартқан ата-аналар қазір келісіп екпе алып жатыр. Індетке қарсы екпе алмағандар қатарында оқушылар да жетіп артылады. Бірақ әзірге шектеу шараларын енгізуге ешқандай негіз жоқ, дейді мамандар. Мысалы 416 мектеп бар облыста. Соның 110-да тіркеліп отыр. 26-та 4% пораженность. 431 балабақша бар. Соның 129-да тіркеліп отыр. Коронавирустың кезінде жаппай кетіп, бәрін тоқтатып, сондай мәжбүр болғанбыз. Бұл арада ондай жаңағы карантиндік шаралар енгізудің қажеті жоқ. Облыста жұқпалы ауруға қарсы күреспен оның алдын алу шаралары күшейе бермек. Қазір 4000-ға жоқ жағдай тіркелсе, оның 1385-і зертханалық жолмен расталған. Мамандар індетті жеңудің жалғыз жолы вакцина алу деп отыр. Әзірге тегін иммундау шарасынан 4874 адам өткен. Биылғы жылы 30000 доза вакцина сатып алынып, 90 миллион теңгеден астам ақша қаражат бөлінген болатын. Қазіргі таңда бұл вакцина осы қолданып жатыр өзіміздің облыстық медициналық ұйымдар арасында. Жалпы аймақтағы эпидемиологиялық жағдай күннен күнге күрделеніп, дәрігерлерді алаңдатып отыр. Осы мақсатта медициналық ұйымдарда 300-ге жуық төсек орын дайындалған. Дәрі-дәрмек қоры да жеткілікті. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Павлодар облысында қызылша бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Мамандардың айтуынша, республикалық көрсеткішпен салыстырғанда орташа деңгейде. Әйтсе де ұжымдық иммунитет қалыптастыру маңызды, дейді дәрігерлер. Өңірде қызылша ауруына қарсы вакциналау жүріп жатыр. Негізінен бүлдіршіндер мен медицина қызметкерлері екпе алады. Аймақта жыл басынан бері 80 бала қызылша жұқтырған. Олардың 90% вакцина алмаған. Қазір облыстық балалар ауруханасында 32 бүлдіршін емделіп жатыр.
Ауру орташа ағымда өтіп жатыр. Қазіргі таңда ауыр ағымда өткен науқас жоқ. Осы 11 ай ішінде 21 бала ауырса, осы бізде қараша айын ішінде 22 бала емделіп шығарылды. Ата-аналарға кеңесіміз уақытылы дер кезінде екпе алу, және де қандай да бір белгілер болатын болса, медициналық көмекке жүгіну. Вакцина имеется в достаточном количестве. Вакцинаның мөлшері жеткілікті. Бүгінгі таңда біздің қоймаларымызда 11200 дозасы бар. Сонымен қатар 2024 жылы қосымша 23000 вакцина дозасы және үкімет резервінен 18850 данасы алынады деп отырмыз. Елімізде дендеп жатқан қызылша дертімен күресудің жалғыз жолы бар, ол екпе алу. Үкімет басшысы халықты жаппай иммундау жүйесіне шақыру жұмысын күшейтуді тапсырды. Толырақ анығында айдарында. Қызылша ауруы асқынып барады. Елде жұқпалы дертке 17000-нан астам адам шалдыққан. Науқастардың басым бөлігі балалар. Балабақша мен мектеп вирустың ошағына айналды. Дәл қазір 30 сәби жан сақтау бөлімінде ауыр жағдайда жатыр. Олардың 15-і бір жасқа да толмаған. Мамандардың айтуынша, дерттің дендеп кетуіне вакцина салдырмаған балалардың көбеюі себеп болды. Төсекке таңылған науқастардың 82%-ы екпе алмаған екен. Себебі ата-аналардың дені дәріден қорқады. Бүгін шығарылымды қызылша дертіне арнаймыз, армысыз ағайын эфирде анығында. Елдің есінен шығып, ұмыт болған қызылша ауруы қауіп болып қайта оралды. Біріккен ұлттар ұйымы 170 елде жағдай күрделі екенін айтып дабыл қағуда. Вирусты әлемде 415000 адам жұқтырған. Ахуал күннен күнге ушығып барады, себебі 67 миллион бала жоспарлы иммундаудан өтпеген. Дәрігерлердің айтуынша, соңғы жылдары қызылша ауруы ұмытылып кетті, содан екпе салдырмаған халықтың жаңа буыны қалыптасты. Біздің елдегі жағдайда барған сайын қиындап барады. Осы айдың өзінде 6000-нан астам адам ауруға шалдықты. Өлім жетім жоқ, бірақ жан сақтау бөлімінде жатқан нәресте көп. Осыған орай ел үкіметі халықты вакцина алуға шақырып жатыр. Қазір елде 500000 доза екпе бар, келесі айда тағы 1 миллионы келеді. Аурудың таралуын тоқтату керек. Қызылша асқынып кетсе, балалардың денсаулығына аса қауіп төндіреді. Сондықтан дерттен тек денсаулық сақтау жүйесі ғана емес, бүкіл қоғам болып күресуіміз қажет. Вакцина алудан басқа мұндай қауіпті вируспен басқаша күресу мүмкін емес. Сондықтан екпе алуды күшейту қажет. Қазір Шымкент, Алматы қаласы мен Жамбыл облыстарында жағдай күрделі. Денсаулық сақтау министрлігі инфекциялық ауруханаларда алдын ала бос орын дайындап отыр. 600000-нан астам бала жоспарлы иммундаудан өтті. Бұл 1 мен 6 жас аралығындағы балалардың 84%-ы. Ведомство бұл көрсеткішті 95%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Ауру 42-тен бастап асқынды. Жаңа оқу жылында балалардың бір жерге шоғырлануы көбейді. Тиісінше сырқаттанушылық деңгейі екесе өсті. Ата-аналар балаларының вакцинациясын тексеріп, уақытылы иммундау шараларын қабылдау керек. Вакцинациядан бас тарту мүгедектікке және өлімге әкелетін көкжөтел, дифтерия, полиомиелит, Б гепатиті сияқты инфекциялардың өршуіне әкеп соғуы мүмкін. Сарапшылар екпеден қорқудың қажеті жоқ деп санайды. Себебі жылдар бойы тексерілген вакцина өзінің тиімділігін бірнеше мәрте дәлелдеген. Әсіресе 2005, 2015 және 2019 жылдары дерттің дендеп кетуіне тосқауыл болады. Жұқпалы ауруды дер кезінде ауыздықтамасақ, арты ауыр жағдайға кеп соғуы ықтимал. Дәрігерлер пікірі осындай. Бұл вирус өте жұқпалы. Егер оны жұқтырған адам сауда орталығына кірсе, вирус ғимарат ішінде тарайды. Тиісінше мұндағы вакцина салдырмаған немесе иммунитеті төмен адамдар түгел ауруы мүмкін. Бұл кезеңде адамдар тығыз жүрген орындардан сақтану керек. Балаңыз балабақшаға немесе мектепке барса, вакцина салдырған жөн. Осылайша қызылша қайта оралды. Мұның тағы бір себебі коронавирус қарсаңында вакцинацияның жүргізілмеуі. Қызылшаның жұғу ықтималдығы 95%, ол өзге ауруларды қоздыруы мүмкін. Мамандар осыдан қауіптенеді. Егер ауру сырқау күрт көбейіп кетсе, салада тағы бір күрмеулі мәселе шығады. Қазір елде инфекционистер тапшылығы бар. Әсіресе Ақмола, Жетісу облысы мен Алматы қаласы маман тапшылығын қатты сезіп отыр. Науқастардың саны артса, денсаулық сақтау жүйесі сырқатпен тиімді күресе ала ма, жоқ па, мұны да уақыт көрсетеді. Анығы осы. Вирус
коронавирус пандемиясы кезінде әлемде қызылшаға қарсы екпе алған адамдардың саны күрт азайып кеткен. Соның салдары болса керек, кейінгі жылдары 37 елде эпидемия тіркелді. Вакцина салу экономикалық тұрғыдан да тиімді деп санайды мамандар. Мәселен, ақыш екпенің арқасында жылына 8 миллион доллар үнемдейді. Әріптесім Жұлдыз Атагелдиева жалғастырады. Германияда қызылшаға қарсы вакцина міндетті екпе қатарына жатады. Тиісті заң 3 жыл бұрын күшіне енген. Оған сәйкес балабақша мен мектепке баратын барлық бала қызылшаға қарсы екпе салдыру керек. Әйтпесе ата-анасына айыппұл салынады. Оның мөлшері 2,5 мың еуроға дейін жетеді. Бұл біздің ақшамен 1 миллион 300 мың теңгеге жуықтайды. Емдеу, білім беру және әлеуметтік мекеме қызметкерлеріне де осындай талап қойылады. Өйткені 2018 жылы мұнда ауру өршіп кеткен. Вакциналау нәтижесінде қызылшаны жұқтыру деңгейі айтарлықтай төмендеген. Бірақ кейінгі кездері індеттің шу директері тіркеле бастады. Бұл елге келген мигранттармен байланысты дейді сарапшылар. Өйткен олардың арасында екпе салдырмағандар көп. Менің екі балам бар. Олым 8-де, қызым 10-да. Екеуіне де қызылшаға қарсы екпе салдырдық. Бұл міндетті вакцина. Ол балаларымның амандығы үшін қажет. Бұл қоғамды қорғау құрал десек болады. Ұлыбританияда да биыл қызылша өршіді. Әсіресе алғашқы жарты жылда оқиғалар саны көбейген. Солардың 3-тен 2-сі Лондонда тіркелді. Бұған иммундау деңгейінің төмен болуы себеп. Өйткені 2000 жылдары жергілікті дәрігердің бірі екпе салдырған адам аутизмге шалдығуы мүмкін деген жалған ақпарат таратқан. Бірақ болжамы кейіннен ғылыми тұрғыда жоққа шығарылды. Ал дәрігердің өзі медицина қызметкерлерінің тізілімінен шығарылды. Бірақ оған сеніп қалған адамдар көп болып, вакцинадан бас тартқан. Салдарынан 2019 жылы Ұлыбритания қызылшаны жеңіп шыққан елдер тізімінен шығып қалды. Сол жылы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы корольдікпен қатар Албания, Грекия мен Чехияны да осындай мәртебеден айырды. Ақшта 2000 жылы қызылшаны жеңіп шыққан ел атанды, бірақ 2019 жылы 1300-ге жуық оқиға тіркелген. Бұл 1992 жылдан бергі ең үлкен көрсеткіш. Ауруды жұқтырғандардың бәрі шетелге саяхаттағандар, не олармен қарым-қатынаста болғандар. Елде екпе салдыру деңгейі жоғары. Америкалықтар мұның экономикалық жағынан да тиімді екенін жақсы түсінеді. Өйткені бір деректің өзіне орта есеппен 33 мың доллар жұмсалатыны анықталған. 2009 жылы вакцина елде 3 мың өлімнің алдын алып, 8 миллион доллар үнемдеуге көмектескен. Жұлдыз Атагелдиева, Ақерке Бақтыбайқызы, Бақберген Панат, Хабар 24. Атырау облысында Қазақстанның батыс аймағының электр желілерін нығайту мақсатында салынған жаңа электр желілері іске қосылды. Ресми қосу рәсіміне телекөпір арқылы Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов қатысты. Жұмыс барысында 4000-нан астам электр бағаналары орнатылып, жалпы ұзындығы 780 шақырымға жуық 5 электр беру желісі салынды. Жобаны іске асыру нәтижесінде электр желісінің қуаттылығы айтарлықтай ұлғайтылып, апат ықтималдығы төмендеді. Әлихан Смайылов өз сөзінде бұл стратегиялық маңызды жобаның батыс аймағының энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету және экономикалық даму үшін маңызы зор екенін атап өтті. Батыс Қазақстан энергия торабы Атырау Маңғыстау бағыты бойынша 220 киловольт желісінің 5 жаңа учаскесінің құрылысы басталған болатын. Сонымен қатар 5 қосалқы станцияның қуатын арттыру жұмыстары жүргізілді. Мұның барлығы электр желілерінің өткізу қабілетін 2 есеге ұлғайтуға мүмкіндік берді. Нәтижесінде еліміздің батыс өңіріндегі тұтынушылар үшін энергоблоктарда, оның ішінде МАЭК станциясында авариялық жағдайлардың саны едәуір азаятын болады. Шымкентте уақытында тапсырылмаған 5 бірдей әлеуметтік маңызды нысанның құрылысы қайта қаржыландырылды. Бұл жолы бюджет ақшасының мақсатты жұмсалуы мен жұмыс барысын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері бақылауда ұстайды. Тексеру жүргізіп, талдау жасайды. Аймақта әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан тарқатып айтады. Адырбеков атындағы көші тәулігіні 5000-дай автокөлік өткізуге қауқарлы, алайда жол құрылысының 5 жылдан бері аяқталар түрі жоқ. Алғашқы мердігердің ісі шала болып, сот шешімімен жұмысы тоқтатылды. Ал одан кейінгі компанияның жұмысына топографиялық түсірілімнің дұрыс жасалмағаны кедергі келтірді. Салдарынан нысанды пайдалануға беру мерзімі желтоқсан айына ауыстырылып, жобаның бастапқы құны қымбаттаған. Мердігерлердің жұмысына кедергі келтірмей, біздер осы жұмысты мониторинг жасайтын боламыз. Біздің негізгі мақсатымыз бұл ұзаққа создырмау және бюджеттің бағасын көтермеу, бюджеттік қаржыны талан-таржыға
салуға жол бермей болып табады. Сонымен қатар, сыбайлас тәуекелдерін жоққа шығару, қылмыстық схемаларды жоққа шығару. Узаққа созылып кеткен құрылыстарды бақылауда ұстау туралы шешім агенттік жанындағы қоғамдық кеңестің көшпелі отырысында айтылды. Елімізде дәл осында 156 нысан болса, оның 5-еуі Шымкентте. Ақжар қосалқы станциясының құрылысы да 4 жыл бұрын басталып, кейін тоқтап қалған. Ақыры нысанды тапсыру мерзімі келесі жылға ауыстырылды. Салдарынан бизнес нысандары мен 50 мыңға жуық тұрғын сапалы электр жарығынан қағылды. Аумақтық департамент өкілдері инфрақұрылымдық жобалар бойынша құрылысы ұзаққа созылған 5 нысанға мониторинг жүргізіп жатыр. Олардың қатарында Қонаев атындағы даңғылдың жалғасы мен Тұран шағын ауданына инженерлік инфрақұрылым тарту жұмыстары бар. Тиісті мониторинг жұмыстарына сыбайлас жемқорлыққа қарсы еріктілер жобасының қатысушылары да жұмылдырылды. Белсенді топ өкілдері бір жылда біраз тәжірибе жинаған, мемлекеттік сатып алу порталына жарияланған тендерлерге талдау жасап, заңсыздықтарды алдын алуға көмектеседі. Бұл тәжірибе нәтижелі екенін көрсетіп отыр. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы төзбестік ахуалын қалыптастыруға, немесе мониторинг жасай отырып, заңбұзушылықтар анықтауға, қоғамдық бақылауды күшейтуге нәтижелі инструмент екенін дәлелдеп отыр. Жергілікті атқарушы билік өкілдері мемлекеттік қызметтерді электронды форматқа көшіріп, ашықтықты қамтамасыз етуге мүдделі. Автоматтандырылған жүйе сыбайластықты жойып, саланы жетілдіруге мүмкіндік береді дейді. Әкімдік өз тарапынан көрсететін 166 мемлекеттік қызмет бар. Соның 157-сі бүгінде автоматтандырылды, екеуі осы жылдың соңында автоматтандырылды бітеді. Сөйтіп, кезең-кезеңмен жалпы барлық қызмет түрлеріне автоматтан түрде қызмет көрсетілетін болады. Бұл бірден бір және сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін жоюға, оны азайтуға ықпалын тигізеді. Әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысына жүргізілген талдау нәтижесі алдағы уақытта жарияланады. Сала мамандары бұл орайда кәсіпкерлердің де заңды құқығын қорғауды ұмытпақ емес. Бизнеске жол жобасы аясында мыңнан аса кәсіпкердің мәселесі шешімін тапқан. Департамент өкілдері жүздеген қылмыстық іс тіркеп, 80 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылды. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Шымкент. Елімізде орташа жалақы 350 мың теңгеден асты, ал былтыр осы уақытта 299 мың теңгені құраған еді. Экономика және қаржы саласындағы өзге де тақырыптар бақыт бағамайдарында. Арма ардақта ғайын. Ел және әлем экономикасындағы айшықты ақпарлар алдағы 5 минутта. Сіздермен мен Ербол Азанбек. Қазақстанда 2029 жылға қарай экономика көлемін 450 миллиард долларға жеткізу көзделген. Қазіргі таңда еліміз ESG принциптерін ескере отырып, кемінде 150 миллиард доллар шетелдік инвестиция тартуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда ел үкіметі сан салада инвестиция көлемін арттыруға, озық технологиялар трансфертіне өндірісті және қосылған құны жоғары кластерлерді құру, өндірісті оқшаулауға мүдделі болып отыр. 2024 жылы Қазақстанның экономикалық өсімі 3-3.5% болады. Халықаралық валюта қорының Қазақстандағы миссиясының басшысы осындай болжам жасады. Халықаралық валюта қорының ақпарынша, сыртқы жағдай салдары ел экономикасына біршама әсерін тигізіп отыр. Келер жылы экономикада оң динамика қалыптасады деп күтілуде. Ақпан айында 21%-ға дейін шарықтап кеткен инфляция деңгейі төмендейді. Сыртқы жағдайдың салқыны қатты әсер етуі мүмкін деген сарапшылар мұнай өндірісі көлемінің төмендеп кетуі ғажап емес деп отыр. Айта кетсек, биыл Қазақстан экономикасының өсімі айтарлықтай деңгейге жеткен. Жыл қорытындысы бойынша көрсеткіш 4.8%-ді құрап отыр. Соңғы 10 айда Қазақстанның ішкі сауда көлемі 47 триллион теңгеге жетті. Көрсеткіштегі негізгі үлес азық-түлік емес тауарларға тиесілі. Осылайша бір жыл ішінде елімізде ішкі сауда көлемі 21%-ға өскен. Көрсеткіштің 3-тен 2-сінен астамы дәстүрлі түрде көтерме сауда саласында байқалды. 2023 жылғы қаңтар-қазандағы көтерме сауда құрылымында 82.5%-ді азық-түлік емес тауарлар құрады. Қазынаға түскен қаржы 26.6 триллион теңге. Бұл 2022 жылғы қаңтар-қазанмен салыстырғанда 24.2%-ға көп. Ең жоғарғы көрсеткіш өңірлер бойынша Алматы, Астана қаласы мен Атырау облыстарында. Қазақстандағы саудаға салынған инвестиция 3-ші жыл қатарынан артып келеді. 2023 жылғы қаңтар-қазанда көтерме және бөлшек саудаға, сондай-ақ автомобильдер мен мотоциклдерді жөндеуге салынған капиталды салымдар көлемі 364,1 миллиард теңгеге өсті. Соңғы 10 айдағы ішкі сауданың көлемі 47 триллион теңгеден асқан, бұл өте жақсы көрсеткіш, өйткені біздің жалпы
сыртқы саудаға бағытталған импорттық үлесіміздің өзі 67%-ден асып отырған жағдайда, бұл жақсы көрсеткіш. Бұған біз соңғы уақыттардағы мемлекет тарапынан шағын және орта бизнесқа көрсетіп жатқан мораторийді, жеңілдіктер, салықтық жеңілдіктерді айтқызуға болады. Міне, осылардың барлығы да мына өңірлердегі облыс пен облыстың арасындағы сауданың артуына үлкен мүмкіндік жасап отыр. Біз бұл жерде азық-түлікті енді арттыруымыз керек. Яғни ішкі ресурстарды өзіміздің отанымызда шыққан, осы өңірлерде шыққан азық-түлікпен қамтамасыз ету жолға қоятын болсақ, онда біздің басқа сырттан келетін бәсекелестік тауарларға деген біздің де сапамыз, өніміз де арта береді. Түркістан облысында шетелдік компаниялармен құны 1 триллион 55 миллиард теңгеге келісім жасалды. Тараптардың өзара бірлескен жобалары туризм, инвестиция, экономика халықаралық форумында талқыланды. Кәсіпкерлік көкжиегін кеңейтуге бағытталған жиында Қазақстан, Түркия, Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжан және Қытай, Ресей компанияларымен 20-ға жуық меморандумға қол қойылды. Бағыттар түрлі саланы қамтиды. Инвест жобалардың ең ірісі Сайрам ауданында генерациялау режимі бар аралас циклды газ станциясының негізінде электростанциясын салу. Нысан қуаттылығы 1000 мегаватт болады. Сондай-ақ Шардара экспорттық агроөнеркәсіптік кластерін құруда алдағы атқарылар жұмыстардың негізгі тізімінде тұр. Қазақстанда орташа жалақы 350 мың теңгеден асты, ал былтыр осы уақытта 299 мың теңгені құраған. Ресми дерекке сүйенсек, ең жоғарғы айлық бүгінде Атырау облысында. Мұнайлы өлкедегі тұрғындар орта есеппен 602 мың теңге табыс табады. Екінші орында Маңғыстау облысы тұр. Аймақта орташа жалақы 519 мың теңге, Ұлытауда 471 мың теңге. Ал ең төменгі табыс Түркістан облысында. Мұндағы орташа еңбекақы 248 мың. Жамбыл және солтүстік Қазақстан облыстарында да жалақы салыстырмалы түрде аз. Табысы жоғары жұмысшылар бүгінде тау-кен, өндіріс, қаржы және сақтандыру қорлары мен кәсіби ғылыми техникалық салаларда қызмет етіп отыр. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпарлар легі осындай. Экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды күнделікті бізден біліп отырыңыз. Келесі жүздескенше. Израиль мен Хамас атысты тоқтату туралы бітімді тағы 2 күнге созып, тұтқын алмасуды жалғастырып жатыр. Бірақ Израиль билігі келісім аяқтала салысымен әскери қимылдарға қайта көшетін мәлімдеді. Толырақ тілшіміз баяндайды. Хамас өткен аптада атысты 4 күнге тоқтату туралы Израиль мен келісімге келгелі 60-тан астам адамды босатты. Ал Израиль мәмілеге сай әр жылдары түрмеге қамалған 150-ге жуық палестиналықты еркіндікке жіберді. Босатылғандардың дені әйелдер мен балалар. Арасында бірқатар шетел азаматы бар. Жаңа келісім бойынша Хамас тағы 20 тұтқынды. Ал Израиль болса 60 палестиналықты босатуға уағдаласқан. Қазір біз тұтқындағы азаматтарымыздың тізімін қарап жатырмыз. Бұл іске қауіпсіздік қызметінен баста барлық құзыретті органдар жұмылдырылған. Алдағы уақытта мәселеге қатысты қосымша ақпарат жариялаймыз. Біз Қатар мен Мысырдың көмегімен қол жеткізілген уақытша бітімді жүзеге асыруға дайынбыз. Келісімнің шарттары толықтай орындалуға тиіс. Егер қандай да бір талап бұзылса, бітімнің үзілуіне әкелуі мүмкін. Ал ақпарға қарағанда Газада әлі 175 Израиль азаматы тұтқында. Олардың кейбірі Хамастан басқа қарулы топтардың қолында болуы мүмкін. Күн сайын 10 тұтқынды босату туралы келісімді біз қолдаймыз. Алайда бітім аяқталған соң Хамас қозғалысын толықтай жойып, тұтқындағы азаматтарымыздың бәрін босату үшін операцияны қайта жалғастырамыз. Дегенмен Израильде әскери қимылдарға қарсы шерулер жиіледі. Тұрғындар биліктен операцияны доғарып, жақындарын қайтаруды сұрап жатыр. Газа секторында да жұрт халықаралық қауымдастықты қақтығысты тоқтатуға күш салуға шақырды. Мен озбырлықтың кез келген түріне қарсымын. Бейбіт бітім ұзартылады деп сенемін. Өйткені мәселені күшпен шешуге болмайды. Әрине лаңкестерді жазалау керек шығар. Бірақ бұдан Газадағы бейбіт тұрғындар жапа шекпеуге тиіс. Келісім мерзімі ұзартылмай қақтығыс қайта ушықса бейбіт халық қасірет шегеді. Сондықтан әлем елдері атысты тоқтатуға күш салу керек. Халықаралық ұйымдарда Газадағы қақтығысты келіссөз арқылы шешуге шақырып әлек. Себебі аймаққа гуманитарлық апат қаупі төніп тұр. Дәурен Ақашұлы, Хабар 24.
Боливияда орман өртінің жиілеуі ауаға бөлінетін парниктік газ көлемін көбейтті. Қарашайында елде 127 мың өрт ошағы тіркелді. Салдарынан солтүстіктегі жасыл желек түптамырмен жойылып кетті. Жергілікті ғалымдардың айтуынша, күлге айналған ормандарды енді қалпына келтіру мүмкін емес. Ол аздай жергілікті халық лас ауамен демалуға мәжбір. Мәселен, 2020 жылы өрт салдарынан ауаға 76 миллион тоннаға жуық парниктік газ бөлінген. Дамыған елдерде бұл негізінен көлік құралдарының өндірістік процесі және қазба отындарын жағымен байланысты. Ал біздің елде парниктік газ шығарындылары ормандарды шабу және тілсіз жау салдарынан туындайды. Айырмашылық жер мен көктей. Германияда қалың қар жауып, жол апаты жиіледі. Елдің батысындағы Рейнгау-Таунус аймағында кептелісте қалған 100 адам эвакуацияланды. Көлік жүргізушілері 15 минуттық жерге 3 сағатта жеттік деп шағымданған. Метеорологтар алдағы бірнеше тәулікте тағы қар жауатынын айтып, тұрғындарды сақ болуға шақырды. Негізгі жолдарды құлаған бұталардан әлі тазалап үлгермедік. Себебі қар тоқтамай жауып жатыр. Бұл шаруаны орман шаруашылығы қызметкерлерімен бірге атқарамыз. Перуде тоқтаусыз жауған жаңбырдың салдарынан Уанкайо қаласын су басты. Табиғи апаттың кесірінен 10-нан астам үй бүлініп, оның 5-уі жермен жексен болған. Кей тұрғындардың автокөліктеріне зақым келіп, жарамсыз күйде қалған. Қаланы қалыпқа келтіру жұмыстарына арнайы мамандар мен еріктілер тартылды. Үндістанда құтқарушылар туннель астында қалып қойған 41 жұмысшыны аман алып шықты. Олар шұғыл медициналық көмек алу үшін жақын маңдағы ауруханаға жеткізілді. Мамандардың айтуынша 400 сағатқа созылған операцияға 200-дей маман тартылған. Құтқару жұмысы қолдап, бұрғылау әдісімен эвакуациялық құбыр арқылы жүргізілді дейді. Ал апаттың себебі әзірге белгісіз. Еске сала кетейік, 12 қараша күні Гималай тауында автожол құрылысын жүргізіп жатқан жұмысшы тобы апатқа ұшырап жер астында қалып қойған еді. Оларға құбыр арқылы азық түлік, ауыз су, дәрі-дәрмек үздіксіз жеткізіліп тұрды. Тынымсыз еңбек еткен құтқарушылар тобы 17 күн дегенде 41 кісіні жер бетіне алып шықты. Бұл үлкен ерлік, деді штат министрі. 41 кісінің барлығы қоғамнан жырақта болды. Өте ауыр күндерді бастан өткерді. Сол себепті біз енді дәрігерлердің кеңесі бойынша жұмыс істейміз. Алдымен бірнеше күн медициналық бақылауда болады. Содан соң үйіне шығарамыз. Кенияда тасқыннан көз жұмғандар саны 120-ға жетті. Табиғи апаттан соң 90 мың адам қонысын тастап босып кеткен. Егістік алқаптар мен жайылымдылық жерлер қатты зардап шегіп, ондаған мың мал қырылып қалды. Электр желілері үзіліп, тұрғындар бірнеше күннен бері жарықсыз отыр. Қазаннан бері толассыз жауған нөсердің кесірінен елдің мазасы кетті. Синоптиктер құбылмалы ауа райы тағы бір ай жалғасады деп ескертіп отыр. Биылғы қыс жылы болады. Қазгидромет мамандарының болжамы осындай. Еліміздің аумағындағы температура жылдағы нормадан 1-2 градусқа жоғары болады. Мамандар мұны қалыпты жағдайдан ауытқу деп санамайды. Олар 2001-2002 жылдары дәл осындай қыс болғанын алға тартып отыр. Десе де желтоқсанда бұрқасын жел, қаңтарда қалың қар, ақпанда суық күндер болады. Еліміздің солтүстігі мен шығысын және орталығын шыңылтыр аяз қысуы ықтимал. Ауа температурасы -18 градусқа дейін төмендейді. Ал оңтүстік өңірлерде термометр 0-ден жоғары болады. Осы сағатқа ақпараттар легі осындай. Сау саламатта болыңыздар.